Ауғанстанда биыл 2 миллионнан аса бала ашаршылыққа ұшырауы мүмкін. Олардың 900 мыңдайы тойып тамақ ішпеген. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымының балалар қоры мәлімдеді. Ауғанстанда 2021 жылы билікке тәліптер келген соң экономикалық ахуал күрт нашарлап кетті. 40 миллионның тұрғыны бар елдегі халықтың жартысына жуығы гуманитарлық қажет. 90% of Afghans are on the brink. Бізде Ауғанстандағы балаларға гуманитарлық көмек көрсету үшін қаржы жетіспейді. Соңғайда осы шараларға қажетті соманың 22% ғана жиналды. Сондықтан әлем елдері мәселені шұғыл түрде шешуге күш салуы қажет.